Мына трендтегі әнді талай естіген шығарсыз. I sit for hours. Бұл не деген ән және сөздерінің мағынасы қандай? Қазір айтып беремін, ал сіз ағылшын үйренуге қызықсаңыз, осы парақшаға тіркеліп қойыңыз. Pretty Little Baby, яғни әдемі кішкентай сәби, ол америкалық әнші Конни Франсистің 1962 жылы шыққан әні. Сөздерін бірге аударайық. You can ask the flowers. Гүлдерден сұрай аласың. I sit for hours Мен сағаттап отырамын. telling all the bluebirds, Барлық көгілдір құстарға айтып, the bill and coo birds. Сыбырлап сайраған құстарға айтып беремін. Bill and coo ағылшын тілінде тұрақты сөз тіркесі, басында көгершіндердің гүң-гүң еткен дыбысына еліктеген сөз еді, кейін ғашықтардың еркелесіп, сырласуын білдіретін тіркеске айналды. Pretty little baby, Сүп-сүйкімді кішкентайым. I'm so in love with you. Сені сондай сүйемін. Бұл әннің қазақша нұсқасын жазу керек пе, пікірлет.